Aziz zamanlaslar ekran artında bizde tamaşalap oturgan aziz tamaşa köylör. Mineki araga kün salıp siz benin tağda usunday ajayip köylörde didarlaşıp atırganımızdan biz üçüde kuanışlımız. Azizler, özleriñizge belgili akıl hemde ilim gazinemizde yelede bayıtu uşun Nöküs kalası İmam İşan Muhammed Jome Meşitinin Nasihat Uz resmi saytı menen birgelikte basılagan nasihat körsötüümüzdün nöbettegi sanın siz azizlerge ınam etpektemiz. Demek bugün körsötüümüzde meymanda Nöküs kalası bas İmamı Razıf Bahramaddin Ustaz. Assalamu aleyküm Ustaz. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ustaz, halkımızda sonday gap bar. Bu ilesi ilamay tere bayımas degen. Kelin bugün sol kabristan ziyaratı hakkında söhbetleşsek. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah tebarek ve teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatı selamlar bozun. Elbette dinimizde her bir nesinin özünün tertip kaidesi boğanınday kabristan ziyaratının hem özünün maksetleri, tertip kaideleri var. Elbette ziyarat kılığı, emel kılığı gerek boğan edepleri var. Mine usular hakkında toxtalıp ketetigim bolsak, dastlab Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir hadisini eslep ötemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, men sizlerge kabristanda ziyarat kılığından kaytargan edim. Yendi kabirlerde ziyaret kıla beriñler. Sebebi bol, sizlerge ahiretti esletedi deb marhamat kıladı. Mine usu hadis şeripten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman adam kabristanga ne maksette baradı dese usu maksetin Peygamber aleyhisselam bayan kılıp bergen. Kabristanga baratuğun adam dastlab ahiretti eslewlik, ölümnin her bir insanın basında bar ekenligin eslewlik maksetinde kala berse jakın bir insanı yani son marhum bolgan insandı ziyaratla bularının hakkına dua kılıp Kur'an tilavat kılılık uşun kabristanga barılat. Ayşe raziyallahu anha anamızın ağlını bir hayal barıp küyülü katla spor atırgalığı yani so bauru tas spor atırgalığı hakkında şikayet kılıp baradı. Sonda Ayşe raziyallahu anha anamız aytkan eken elbette kabirlerde ziyarat kılılık sağan ölümde esletedi. Ölümde köp eslewligin köwlüngnin jumsaruwyna sebep boladı. Sonun uşun kabirlerde ziyarat kıl dep Ayşe anamız so hayalga mine usunday usunus kılgan eken. Bu hayal çıkıp ketedi. Hem bir neçe künlerden keyin Ayşe anamızın alına kelip so kabirlerde haqiqatan ham kabristanda ziyarat kılganlığı, köwli jumsaganlığı hakkında kabar bergen eken. Demek negizinde kabristan ziyaratı degende ayrım adamlar maksetin yani ne maksette ziyarat kılınadı dese köpçülük adamlar maksetin buzup koyadı. Yani ne maksette barıp atırganlığını özen bilmeydi. Ayrım adamlar kabristanga bargan uakta so perzent talabında yaki kandaydır bir tilekleri bolatı olmasa barıp so kabirdegilerden sorup kaytamız degen mänide kabristanga ziyaratka baratuğun adamların bar bu nadurs boladı. Sebebi jukarıda aytkanımızday dinimizdeki kabristan ziyaratı birinci nöbette ölümde eslep, ahiretti eslewlik hem kala berse jakın bolgan ata anası bolsun, eki kandaydır bir jakın insanı dünyadan ötken bolsa sonun başına barıp Kur'an tilavat kılıwlyk, olardı eslep, zikir kılıwlyk, eki olarga istiğfar aytıp bir Allah Taala'dan günahlarını keşirüwlikti sorawlyk maksetinde so kabristan ziyaratına barıladı. Ustaz, jukarıda özünüz aytıp öttüñiz, her bir nersenin özüne jarasa edepleri bolat dep. Kelin, kabristan ziyaratlaw edeplerinde aytıp ötseñiz, nelerge köbirek etibar beruimiz kerek bolat? Dastlab, albette kabristandı ziyarat kılıwdı kalegen adam pak, yani so taharatlı halda baruluğu maksetke muvafık boladı. Yani imkaniyet derecesinde paklenip, tazalanıp baruluğu kerek boladı. Kala berse, şariatımızda aytılganday, so avrat yerlerin jauğan halda, yani so kiyim hem de so azaları jauluğu kerek bolgan azaları jauğan halda kiyim uzun kiyimlerde kiyip baruluğu kerek boladı. Sondayak kabristanga baratuğun adam so özine bezek bermesten yani so her türlü islizatlardı sevip bezenip barmaulığı kerek boladı. Yani mine usunday kılıp baruluk bul makruh amel bol hesaplanadı. Kala berse so kabristanın yani so marhum bolgan insanın asına kala berse so marhum bolgan insanın basına bargan uakta so ayak tarafından barıp so yüz tarafına karab oturup Kur'an tilavat kılıwlyk maksetke muvafık boladı. Sondayak so kabristanın ziyaratına bargan adam so
сол жерде жатырған марқұмлардың жақсы сипатларын айтуылығы керек болады. Яғни себебі пайғамбарымыз алейхиссаламам айтады: "Узкуру махасина маутакум" дейді. Яғни сіздер марқұмларыңыздың жақсы тәрбиелерін айтыңдар. "Укуфу ан масауихим" дейді. Жаман қылықлары, жаман әдетлерінен өзіңізді тыйың деп пайғамбарымыз алейхиссалам рахмат қылып айтады. Сондай-ақ және қабірстанға баратын адам басықлықпен баруы керек болады. Һәм қабірстанды зияраттан қайтқаннан кейін ам басықлықпен қайтып пікір жүрткен халда, яғни сол өлімді еслеп, өзінің осы қабірге қай дәрежедегі таяр екенлігін, яғни сол өлімге қай дәрежеде таяр екенлігіне пікір жүрткен халда басықлықпен қайтуылығы керек болады. Және де сол қабірстанға барған адам, яғни сол жақын бір марқұм инсанның басына баратын болса да, яки сол қабірстанның алдынан өтетін адам болса да, сол қабір әхліне сәлем берулігі керек болады. Ассаламу алейкум я әхлі дару мин аль-муъминин, инна иншааллаху бикум лахиқун, ғафараллаху лі ва лакум әджмаин деген мәніде. Яғни бұның мәнісі, егер арабшасын білмейді болмаса, мәнісін айтса да болады. Ассаламу алейкум, мүмин мұсылманлар диярының әхлі. Иншааллах, әлбетте біз сізлерге жолығамыз. Аллах Тағала менің әм, сіздердің әм гүналарыңызды кешірсін деген мәніде оларға сәлем жоллаулық осы қабірстан зиярат әдептерінің бірі болып есептеледі. Рахмет ұстаз. Осы қабірстан зияратлау мәселесінде халқымыз арасында көплеген сұраулар туылады. Сондай сұраулардың бірі көбінесе қабірстанға барған уақытта қайсы сүрелерді Құран аятларын оқыған абзалырақ болады. Және де сондай сұраулар туылады. Кешкі уақытта, яғни түнде қабірстанның қасынан өткен уақытта Құран оқуға болмайды деген сондайлар, сондай гәплерді естіп қаламыз. Бұл қаншалықты дұрыс? Қабірстанға зияратқа баратын адам бірінші нөбетте егер білетін болса, Фатиха сүресін, Ясин, Табарак сүрелерін, яки Такасур сүресін оқса, яки сол Ихлас сүресін 3 мәрте яки 7 мәрте оқулық, бұл мустахаб болып есептеледі. Егер осы сүрелерді білетін адам болатын болса, әлбетте сол Ясин яки Табарак сүрелерін оқулығы бір мақсатқа муафық болады. Егер бұл сүрелерді білмейтін болса, өзі ядлаған сүрелерден яки аятлардан оқып, сол марқұмлардың хаққына сауабын бағышлап, олардың хақларына дуа қылулығы бұл мақсатқа муафық болады. Енді айырым адамдар жаңа сіз сұрау беріп отырғандай, қабірстанның қасынан түнде өткен уақытта Құран оқулыққа болмайды. Сол Құран оқып, дуа қылулық бұл надұрыс деген пікірлерден айырым адамдардан естіп қаламыз. Осы пікірдің өзі надұрыс. Яғни мұсылман адам қабірстанның қасынан өткен уақытта жоғарыда айтқанымыздай, сол қабір әхліне сәлем беріп, олардың хақларына дуа қылулығы, яки егер имкәні болатын болса, осы қабірстанда жатырған адамларға Құран оқып, һәм де олардың хақларына дуа қылса, бұл мақсатқа муафық болады. Бұл күндіз болсын, түнде болсын, шариғатымызда рұқсат берілген бұл нәрсеге. Ұстаз, және де халқымыз арасында туылған сұраулардың бірі, бұл қабірстандағы шөплерде өскен өсімдіктерді жұлуға бола ма, болмай ма деген сондай сұраулар бар. Қабірстанды негізінде таза тұтулығы керек болады. Себебі дінімізде тірі адам қандай хүрметленсе, марқұм адам, яғни дүниеден өткен адамым сондай хүрметке ие. Демек олардың жатқан жерінен тазада тұтулық дініміздің талаптарының бірі. Егер қабірстанда шөпілер қураған болатын болса, демек осы қураған шөпілерден тазалаулық бұл дінімізде ешқандай бұған қайтарғы жоқ. Бірақ өсіп тұрған шөп болатын болса, көгеріп тұрған шөп болатын болса, бұны жұлмаулық керек. Себебі әрбір өсімлік, әрбір жанзат Аллаһ тәбәрәкә тәғалаға тәсбих айтады. Міне осы өсіп тұрған, яғни қабірстанда өсіп тұрған шөпілер себепті де бәлкім сол марқұмдарымызға пайдасы тиеді деп біз үміт қыламыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдина қаласында қабірстанның қасына өтіп бара жатқан уақытта осы қабірстанда екі инсан сол қабір азабында жатырғандығын айтады. Бұлар үлкен күнә себепті азапланып атырған жоқ деп айтады. Яғни бұлардың азаплануына инсандар итібар бермейтін бір кіші күнә себепті азапланып атырды дейді. Бұлардың бірі
kişi dəretten, yani söz sizlikten saklanbağalığı, ikincisi adamların ortasında musik tarqatıp, yani söz gəp təsib jürgeliliği üçün bugün gündü söz qabirlerde azablanıp atırdı, degen mənim de Peygamber aleyhisselam aytadı. Hem de bir terektin şahasın apkelülükke buyuradı. Osu şaha apkelingenden keyin ikiye bölüp, iki qabirdin basına şanışıp koyar. Sonra sahabalar ne maksette bu zatı istegirliğini sorğanda Peygamber aleyhisselam, osu şöp, yani so şaha kurap kalaman degenşi ümit kalaman Allah tebarek ve teala bulardın azaplarını jengil kıluğun degen mende Peygamber aleyhisselam cevap verir. Demek kabristan'da uysup durgan kuk şöpler bulardan demek solardın tasbihleri sebeple hem so marhumga payda kıluğun biz usu hadis-i şeriften bilip alsak buladık onu eken. Rahmet ustaz. Şimdi hazırgı vaqta xalqımız arasında bu ürdüsüge aylanıp ketken desek de aljaspaymız. Sonday bir mertebesi ullu bir insanlar ötken bolsa onun qabrin 3 merte aylanıp tilek tilesen tilek orlanat degen jene de sol qabristanda janlıq soyup sol jerde jan çıkarıp sadaqa berip atqanlarında köp kuvasına aylanıp atqanbız. Bu qanşeli şariatımızda durus yamasa qate. Jüde orlı soru berdiniz. Hakikaten ayrım adamlar dinimizde kaytarılgan adetlerdi. So qabristan ziyaretine bargan vaqta istiydi. Bu sol insan negizinde savab ümitinde barıp, bırak ülken günah menen qaytuluğu mümkün. Sonun üçün her bir qabristan ziyaretine baratırgan adam qabristanda ne nerselerdi istese savab bolatuğunu, hem ne nerselerdi istep koysa bul günah bolatuğunu jaqsı bilüligi kerek. Endi qabristanda qılıwlığı mümkün bolmagan isler, yani makruh, hattike ayrımları haram isler bar. Mine usu isler hakkında toxtalıp ötetuğun bolsaq, birinci nöbette qabristanga ziyaratka bargan adam sol jerdegi insan Allah tebarak ve teala'nın veli insanları bolsun, yani evliyaullahlar bolsun, yani epey bir insan bolsun, onlardan jardim sorawlığı bul durus emes. Onlar özü duaga mütaş. Demek onların hakkına Allah Teala'dan günahlarını keşirülügen, yani Kur'an tilavat kılıp, onların hakkına Kur'an okup, dua kılığı gerek buladı. Ayrım adamlar so qabristanga okuğa kirip ketuvlik maksatında, yani perzent talabında degen mänide so ziyarat kıladı. Bu dinimizde kaytarılgan ülken bir şirk ameli buladı onu egen. Kalıp etse, jene qabristanda şam jağu, yani şıra jağu, yani qabristanın basına barıp avukat taslap ketuvlik, yani qabristanda avukatlanuvlik bularam so dinimizde kaytarılgan isler. Ayrım adamlar so qabristanlardan baslarına barıp mallardı soyadı, hem de ayrımları so qabristandagı evliyaullahlardan, yani vali bolgan insanlardan atlarına atap mal soyup koyuluğu mümkün. Bu nersi, so joqarda aytqanımızda dinimizde qaytarılgan ülken günah boladı. Bu nersilerden hem insan özünün saqlawlığı kerek boladı. Sonday ak ayrım adamlar so qabir tasın barıp süyödü, yaki so qabirde tavaf kılıp aylanadı. Bu nersiler hem dinimizde qaytarılgan ülken günah islerden bolup hesaplanadı. Sonday ak ayrımları so qabirge barıp her türlü şübüreklerdi baylaydı, tavarlardı baylaydı, tilekliydi. Bunların hepsi dinimizde kaytarılgan ülken günah islerden boladı. Mine usuan usuan nerselerden ziyaret kılışı adam elbette özün tiyuluğu kerek boladı. Eğer usu zatlarda istep koyatığın bolsa, yani şoharda aytılgan nerselerden içinde tek kana bol günah bu kalmasan insanın özünün imanına da pütür jetip kalıluğu mümkün boladı. Sonun için buğan usuan islerden qabristanda ziyaret kılığa bargan adamlar abaylı boluğu kerek. Ustaz, osu orunda jene bir sorudun jawabın sizden bilgimiz kelip oturuptu. Негизинде сол қабірстанда құрылыс жұмыстарын алып бару болмаса, қабір иесінің суретін сол инсанның қабірінің басына қою бұл шариатымызда дұрыс па? Әлбетте, бұл жүде бір орлы сұрау болып есептеледі, себебі халқымыз бұл нәрсені жақсы түсінуі керек. Дінімізде өзі қабір басына жай салулық, үлкен имараттарды құрулық, яки көплеген пулларды сарплап her türlü kımbat taslardı, mıramır, yaki soğan usağan bir kımbat taslardı, koyuluk. Bu dinimizde kaytarılgan is, makruhu tahrimi bolup hesaplanadı. Ulamalarımız aytadı, qabristanga insanlar bu dünyası üçün istediyetuğun zatlar istediyetuğun bolsa bu israf boladı deb aytadı. Özü israftın özü dinimizde haram bolup hesaplanadı. İsraf degeni qarijet
орнынан басқа жерге сарфланатын болса, бұл ысырап болады. Айрым адамдар қаншадан қанша қаражатларын сарфлап, сол өтіп кеткен әкесі яки анасының басына оларға құрмет көрсетеміз деген мәніде үлкен гүмбезлі имаратларды құруға қарекет етеді. Бұл қылынып отырған қаражат бұл ысырап болып есептеледі. Оның орнына осы атасы яки анасының басына, яғни со қабіріне сарфлап отырған қаражатларын мұқтаж болған инсанларға, яғни үйсіз, үйден қиналып жүрген адамдарға беретін болса, яки айрым студент жастар шартнама пулын төлеулікке қиналып жүрген инсанлар болатын болса, соларға со қаражатты беретін болса, со марқұм атасы үшін яки анасы үшін қанша сауап болады сол. Үйсіз адамға сол қаражатты беретін болса, сол себепті ол үйлі болып қалатын болса, сол үйден неше жылдар дауамында пайдаланатын болса, һәр бір күні үшін, һәр бір уақыты үшін сол марқұм болып кеткен әкесіне яки анасына сауап болады. Негізінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның дәуірінде Усман ибн Мазун разияллаһу анху дүниядан өткен уақытта пайғамбар алейхиссалам осы Усман разияллаһу анхудың басына бір тасты қояды. Яғни осы Усман разияллаһу анхудың қабірі екенлігін білдіріп тұрулығы үшін, білулігі үшін. Өзі қабірдің басына үлкен етіп жайды салулық яки һәр түрлі қымбат тасларды қоюлықтан негізінде сол қабірдің басына сол инсан, яғни сол кімнің қабірі екенлігін білдіріп тұратұғындай бір нәрсені белгіні қоюлықтың өзі негізінде жетерлі. Оған үлкен имаратларды құрулық, яки үлкен бір қаражетті затлар алып кеп орнатулық, бұл ысырап болады, дінімізде қайтарылған іс. Қала берсе, сол қабірде жатырған инсанның басына суретлерді қыстырып қоюлық, яғни сол инсанның суретін қыстырып қоюлығын, бұл дінімізде қайтарылған гүнә істердің бірі болып есептеледі. Ұстаз, рахмет. Бүгінгі сөйбет үшін, бүгінгі мазмұнлы сөйбет үшін сізге өз миннеттаршылығымызды білдіреміз. Мінекей әзіздер, әр нәрсенің өзінің әдеп қағидалары болғандай, қабірстанды зияратлаудың да өзіне тән әдептері бар екен. Әлбетте, сізбенен біз бүгінгі сөйбетімізден бұл хақындағы мағлұматтарды өздерімізге меңгеріп алдық десек қателеспеген боламыз. Мінекей әзіздер, жоғарыда ұстазымыз айтып өткендей, қабірстан әдептеріне әмел қылсақ, үлкен-үлкен сауапларды алып, һәм өздеріміз үшін сауап алып, һәм марқұмдар шат ете тұғындай үлкен әмелерге ерседі екенбіз. Әзіздер, ұсынғымен бүгінгі көрсетуімізді де жұмақлаймыз. Егер көрсетуіміз бойынша сізде сұраулар һәм ұсыныслар туылып отырған болса, Нүкіс қаласы Имам Ишан Мұхаммед Жөме мешітінің Насият.уз рәсми сайтларына жолласаңыз болады. Демек, әзіздер, сондай жақсы кейпиятта, сондай мазмұнлы сәубетлерде, жақсы күндерде Атова телеканалында көріскенше, хош, сау, саламат болыңыз.